Бүгін таңертең Екібастұзда 3 көпқабатты және 319 жер үй мен 11 коммерциялық нысан жылудан ажыратылды. Себебі жылу құбырларын жөндеу жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Желіде 80-нен аса ақау табылған. Олар біртіндеп жөнделеді. Осы аралықта үйлерге жылу беру уақытша тоқтатылып отырмақ. Станция өкілдерінің хабарлауынша, бүгін кешкі сағат 8-де нысандарға жылу қайта беріледі. Қазір Екібастұздағы жылу орталығында 5 қазандық қана жұмыс істеп тұр, қалған 5-еуін жөндеп жатыр.